Ертең Ақштада президент сайлауы болады. Шешуші дауысқа Ештаттарда демократ Байденді жақтайтындар қатары көбейді. Әлеуметтік сауалнама қорытындысы бойынша Трамп қарсыласынан шамалық қалыс қалған. Бірақ бұл жеңілет деген сөз емес. 4 жыл бұрын Хиллари Клинтон додаға қатысқанда да халық пікірі осындай болған. Алайда Трамптың жолы болды. Демократтар Трамптың пандемияға қарсы күресті дұрыс ұйымдастыра алмауы және 230 мыңнан аса адамның коронавирус кесірінен қайтыс болуы Байденнің билікке келуіне негіз болады деп ойлайды. Өндірістің жылдар бойы өсім көрсетпеген үшін демократтарды да республикалықтарды да айыптау оңай. Байденнің Пенсильванияны жақсы білетін, осы өңірден шыққанын ескерсек, халыққа бір табан жақын болып пайдасы тиер деп ойлаймын. 2090-да ақш экономикасының өсімі 32%-ға кеміді, жұмыссыздық 8%-ға жуықтады. Пандемия Трамптың 4 жылда істеген жұмысын жоққа шығарғандай. Бұл америкалықтардың билікке қарсы шығуына түрткі болды. Кейбір сарапшылар Трамп оңайлықпен беріспейді, сайлау қорытындысы жарияланған соң елде жаппай төңкеріс болуы мүмкін дейді. Бүгіннің өзінде Нью-Йоркте полициямен шеруге шыққан халық қақтығысып қалды. Егер Байден билікке келсе, ол мұнай нарығы үшін жақсы емес. Себебі демократ ядролық келісім орнату мақсатында Тегерандағы билікпен тіл табысуға кіріседі. Санкцияларды алып тастайды. Иран экспортқа шығаратын өнім көлемін тәулігіне 2 миллион баррельге дейін көбейтеді.